Құрметті тарбағатайлықтар, құрметті Ақжар ауылының халқы, енді 12 шілде айынан бері қарай, мінекей, халықтан, сіздерден қаражат жинап, осы Ақжардың ауруханасында емделіп жатқан науқастарға қажетті барлық керек жарақтарды шама шарқымызша сатып алып жіберіп жатқан болатынбыз. Енді мынау соңғы күннің қорытындысы бойынша жиналған ақшаның саны 1 миллион 900 мың теңге ақша жиналған. Сол 1 миллион 900 мың теңге ақшаға біз, мінекей, бүгін осынша қорап, мінекей, дәрі дәрмектер алдық. Бұның ішінде сол дәрігерлердің жазып берген тізімі бойынша алдық. Солардың ішінде мынандай, мінекей, Клексан деген дәрі, бұл 27 мың теңге тұрады бір қорабы, бір упаковкасы. Осыдан 54 қорап Клексан дәрісін алынды. Одан кейін тағы да қымбат дәрілер бар, өте қажетті дәрілер. Яғни сіздердің бізге аударған ақшаларыңыздың осындай қайырымды, игілікті іске жұмсалып жатқандығына хабардар болып отырыңыздар. Бүгін, мінекей, 20 шілде, осы дәрі дәрмекті бүгін, ертең Ақжарға жібереміз. Баршаларыңыз аман болыңыздар.